Қыздар, баршаларыңызға сәлем. Бүгін біз сіздермен жеңіл әрі дәмді болып шығатын осындай баклажан мен салат дайындайтын боламыз. Ол үшін ең алдымен баклажандарымызды осылай ұзынша ірірей қылып турап аламыз. Және турап болғаннан кейін қызып тұрған майымызға крахмалсыз, тұзға да тұз салмай, құр өзін жақсылап екі жағы қызарғанша қуырып алатын боламыз. Келесі бізде помидорларымызды да осылай ұзынша етіп, онтта турап, барлығын бір ыдысымызға жинайтын боламыз. Келесі бізде огурцымызды да осылай ұзынша етіп, видеодағыдай турап, оны да ыдысымызға саламыз. Одан кейін қыздар, бізде редиска, қазір редисканың сезоны болғаннан кейін редискалардың дәмі өте дәмді. Редисканы осылай ірірек қылып турап, одан кейін үстіне осылай укропты орташа қылып турап, укропты да саламыз. Укробымызды салып болғаннан кейін қыздар, алдын ала қуырып, суытып алған баклажандарымызды да салып, үстіне дәміне қарай тұзын сеуіп, одан кейін жаңағы майонезімізді салып, жақсылап араластырамыз. Міне қыздар, бізде осындай салат болып шықты. Отбасыларыңызға ұсынсаңыздар болады осылай. Міне қыздар, біздің салатымыз дайын болды. Егер де салатым ұнап жатса, лайк басып, комментарий қалдырып, маған тіркеліп кетіңіздер.